Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, қайырлы таң. Біз Алматы қаласында саяхаттап жүрміз. Қазір Алматы қаласындағы Ақ мешітке келдік. Мына жерде Самшит, Бархатсе екі тастапты. Жерде Сәлвия деген гүл. Міне мынау Алматы қаласындағы ең үлкен мешіттердің бірі. Міне мына жағында киіз үй бар. Қазір мына жағынан да түсіріп өтеміз. Мінекей мына жерде киіз үй. Мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы екен. Міне мына киіз үй. Мына жерде қымыз шұбат бар екен, бірақ жабық тұрыпты. Сол телефон нөмірлері, міне кімге керек болса звондап қымыз шұбат алдырса болады. Бұл мешіт, орталық мешіт 1999 жылы шілде айында ескерткіш мемлекет қорғауында дейді. Сол 99 жылдан салынған болса керек. Мына жерде сол Алматы орталық мешіттің мынау Қазақстан Республикасының діни басқармасының қарасты медресе және медресе колледждері талапкерлерге оқу қабылдайды. Әртүрлі қажылық бес парыз, иман шарттары, бәрі дін туралы көргізбе. Осыларды әрбірін оқып шықсаңыздар, өздеріңізге үлкен білім, сабақ, әрі тәлім тәрбие адам алса керек деп ойлаймын. Мінекей Абайдың сөздері, адамшылықтың алды махаббат, ғадалат сезім, бұлардың керек емес жері жоқ, кіріспей тұрғанда жері жоқ. Ол жаратқан Тәңірдің ісі. Бұл ғадалат, махаббат, сезім кімде көбірек болса, ол кісі ғалым, сол ақыл. Абай Құнанбаев айтқан екен. Мынау да сол жаңағы мақал мәтелдер, уағыздан үзінділер, мешітке қалай кіру керек, бәрі осы жерде жазылған. Адал рызық және адал кәсіпкерлік, Алланың назары жүректе. Бәрін оқысаңдар өте күшті. Міне судың да сұрауы бар дейді. Су өмір, әрі су ырыстың көзі, еңбек ырыстың көзі, су бар жерде ырыс бар дейді. Міне мыналарды Алла сақтасын, сол жастар оқыса өз өздеріңді өлтірмеңдер. Расында Алла сендерге ерекше мейірімді. Өз өздеріңді өлтірмеңдер. Кімде кім өзін өзі қандай бір темірмен өлтірсе, жаһаннамда қолына темір алып мәңгі бақи өзін өзі түйреумен болады дейді. Енді сөздің қысқасы, талым тәрбие бәрі сол. Құмар ойын дейді, ол неге алып келеді? Кімде кім ант бергенде ләт уәзә секілді құттардың атымен ант етсе, лә иләха илләллах, Алладан басқа құдай жоқ десін, ал кімде кім досына шүр құмар ойнайық десе, садақа берсін дейді. Құмар күнәға душар етеді, құмар уақытты зая етеді, құмар ысырапқа душар етеді, құмар адамдар арасында дұшпандық туғызады дейді. Әлі бәрі де сол, кімге болса да
сол сабак. Не мынау мешіттің мына жағынан көрінісі. Мына жерде бір орыстыңыз камераны көріп қашып кетті, арман қарап су ішіп жатыр. Міне сол ақ мешіттің сырты. Қазір мына алыстаудан түсірсек өте жақсы түсірілсе керек. Міне мына жерде су атылып тұрса керек, өзінің уақыты болса керек қосылып тұратын. Мына жерде отыратын орындықтар. Қазір мына жерден алыстан алып көрейінші. Мына жерден жақсы көрінеді екен. Мынау төрт мұнарасы бар. Кейін анау үлкен бір мұнарасы бар екен. Мына жерде балалар ойнайтын алаң. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.